Семидегі Элит Моделс Резиденсис кәсіби агенттік мектебінің модельдері күзгі және қысқы топтамалардан тігілген киімдер, үздік түгендердің аяқ киімдері мен аксессуарларының таңдаулы топтамасын көрсетті. Жабық көрсетілімге қалалық және халықаралық жетекші компаниялардың өкілдері қатысты. Абай облысының қоғамдық даму басқармасының басшысы Айдар Садырбаев та кештің басты қонақтарының қатарында болды. Кеш барысында ұйымдастырушы әрі модельдік агенттіктің директора Камила Беркбол балаларды модельдік мектепке беру баланың болашағына үлкен үлес қосу екендігін айтты. У нас скоро открывается единственная профессиональная... Қаламызда жалпы Қазақстандағы кез келген жастағы адамдар үшін арналған жалғыз кәсіби этикет мектеп ашылады. Бізде осындай үлкен жоспарлар бар. Енді алдағы уақытта көптеген көрсетілімдер өткіземіз. Сондай Камила Беркбол қазірде Ялма қазақстандық брендінің дизайнері. Көрсетілім барысында оның киімдер топтамасы да көпшілік назарына ұсынылды. Шараның бас демеушісі Kia Ilver, сондай танымал Kinder Veil, ең үздік балалар дүкені Aladdin мен Күлпан мультибренд дүкендері. Наша компания Ilbers. Біздің компания осы сән көрсетілімнің бас демеушісі. Біз агенттікке табыс және өркендеу тілегіміз келеді. Балалардың жетістіктері көп болсын. Жас модельдерде мұнымен тоқтап қалмақ емес. Бұған дейін олар Корея және өзгере мемлекеттерге гастрольдік сапармен барған. Я ездила в Корею. Мен Кореяға, Ресейге бардым. Біздің елде де көрсетілімдерге қатыстым. Мен өз мақсаттарыма жетуді және модельдік мектебімді ашуды жоспарлап отырмын. Алматыда немесе туған қалам Семейде ашқым келеді. Я расту. Мен әлі жетістікке жетемін. Мұнымен тоқтап қалмаймын. Нравится сюда ходить? Сколько раз была на показах? Где-то миллион. Ата-аналарда өз кезегіне модельдік мектеп кішкентай жұлдыздарының тұлға болып қалыптасуына үлкен әсер ететінін айтуда. Модельдік мектеп 2016 жылы құрылған. Қазір мұнда 4 жастан 5 жасқа дейінгі 60-қа жуық оқушы оқиды. Сондай-ақ мектеп директоры да сән әлемінен алыс емес мистеме 2010 аталымының жеңімпазы. Мектеп кез келгенді қабылдамайды. Үміткерлер алдымен кастингтен, әңгімелесуден өтулері қажет. Шолпан Сұлтанмахмұтова, Ботагөз Андыбаева, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.